Павлодарда түрлі этнос өкілдері арасында облыстық Абай оқулар байқауы өтті. Он аудан, үш қаладан келген қатысушылар ақын шығармаларын тек қана нақышына келтіре жатқа айтуымен шектелген жоқ. Мазмұнын түсіндіріп беруге тырысты. Қазіргі уақытта Абай мұрасын азат елдің азаматтық зердесімен тани алдық. Бірақ бір біз ғана емес, әлем мойындап отыр. Сондықтан ұлы ойшылды мақтаныш қылу мен үшін аз, мен оның әр сөзін танып, білуді парыз сынаймын деді. Абай оқулары байқауында бірнеше жыл қатарынан жүлдегер атанған орыс қызы. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Әр бір естілік жеке өзі іске жарамайды. Сол естілерден естіп, білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегенен сақтанса, сонда іске жарайды, сонда адам десе болады.